Бүгінгі таңда атаулы әлеуметтік көмек 2020 жылдың басынан бері өзгерістерге ұшырады, қазір жүріп жатыр. 2-тоқсандағы атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасыларына да үйден шығып, өтініш беріп қажеттілігі ешқандай жоқ, үйде отырып. 1-тоқсанда алған азаматтар осыған дейінгі де брифингтерде айтылды. 1-тоқсанда атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған отбасыларға келесі 90-да арыз жазып қажеттілігі жоқ, ешқандай ол автоматты түрде өзі ары қарай жүргізілетін болады. Ал енді жаңадан келетін адамдар болып жатса, ол кісілерді тек үйден отырып осы автоматтандырылған жүйе арқылы, ЕГОВ арқылы ғана өтініш беру керек. Тиісті құжаттарын сол жерде көрсетіп тіркеп жібереді, тек қана үйден шығып бір жерге барып ешқандай қажеттілігі жоқ. Сонымен қатар осы атаулы көмектердің қатарында төтенше жағдай кезінде азық түлікпен және тұрмыстық жиынтықпен қамтамасыз ету жөнінде шешімдер қабылданды. Біз наурыз айының соңында атаулы әлеуметтік көмек алатын отбасыларының 6 және 18 жас арасындағы балаларына 5567 теңгеден 5056 отбасына ақшалай көмек көрсетілді. Бұл аталған көмектің барлығы есепшоттарға салынды.